Құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы арифметикалық және геометриялық прогрессиялар. Бүгінгі сабақта геометриялық прогрессиялардың n-ші мүшесін, алғашқы n мүшелерінің қосындысын есептеу формулаларын және сипаттамалық қасиетін біліп, қолдануды үйренесіз. Оқушылар, алдыменен біз қайталап өтейік. Экранда берілген формулалардың әрқайсысын атауын берейік. Бірінші формула – геометриялық прогрессия болу шарты. Екінші формула – геометриялық прогрессияның еселігін табатын формула. Үшіншісі – геометриялық прогрессияның сипаттамалық қасиеті. Төртіншісі – геометриялық прогрессияның n-ші мүшесінің формуласы. Келесі екі формула бізге геометриялық прогрессияның алғашқы n мүшесі қосындысының формуласын береді екен. Тапсырма. 10 геометриялық прогрессия 6, x2, x3, x4, 2 бөлінген 27 болатын 5 мүшеден тұрады. X2, X3, X4 мүшелерді табыңыз. Есептің шарты бойынша бізде бірінші мүше 6-ға тең, 5-ші мүше 2 бөлінген 27-ге тең екен. Енді бізге X2, X3, X4-ті табу үшін бізге еселік керек. Ол үшін біз геометриялық прогрессияның n-ші мүшесін формуласы табатын формуланы пайдалану арқылы біз еселікті есептейміз. Демек, келесі теңдеуді жазамыз. 6 көбейтілген q-дің 4 дәрежесі тең 2 бөлінген 27, яғни 5-ші мүше арқылы міні өрнектеп жаздық. Демек, осыдан еселікті есептейтін болсақ, ол q-дің 4 дәрежесі тең 2 бөлінген 27 бөлінген 6. Q-дың 4 дәрежесі тең 2 бөлінген 27 көбейтілген 1 бөлінген 6. Сонда Q-дың 4 дәрежесі тең 1 бөлінген 81 болды. Енді теңдіктің оң жағындағы 1 бөлінген 81 ол 1 бөлінген 3-тің 4 дәрежесін береді екен. Демек Q-дың 4 дәрежесі тең 3-тен 1-дің 4 дәрежесі. Не дәреже көрсеткіштері бірдей болғанда неңіздерін теңестіреміз. Сонда еселік бізде 3-тен 1-ге тең. Оң сан шықты, берілген тізбекте 10 геометриялық прогрессия, міне еселікті таптық, енді келесі белгісіз мүшелерін есептейміз. X2 ол тең, 6 көбейтілген 3-тен 1 ол тең, 3-пен 6 қысқаратта нәтижесінде 2 шықты. Келесі X3-ті табу үшін 2-ші мүшеге еселікті тағы көбейтеміз. Сонда 2 көбейтілген 3-тен 1 тең, 3-тен 2-ге. Келесі 4-ші мүшені есептейік. X4 тең, 3-тен 2-ні көбейтеміз 3-тен 1-ге. Нәтижесінде 9-дан 2 шықты. Сонда есептің жауабында белгісіз тізбектің мүшелері келесідей. Яғни 2, 3-тен 2, 9-дан 2-ге тең екен. Тапсырма. Геометриялық прогрессияның 5-ші мүшесін табыңыз. Егер 3-ші мүше мен 4-ші мүшенің қосындысы 36, 2-ші мүше мен 3-ші мүшенің қосындысы 18-ге тең болса. Бұны есептеу үшін, балалар, біз берілгенді бір жүйеге алайық. Осы жүйені пайдалану арқылы есепті шығарамыз. Ол үшін бізге n-ші мүшесінің формуласы керек. Яғни осындағы әрбір мүшені b1 мен q арқылы өрнектейміз. Сонда келесі жүйені аламыз. 3-ші мүшенің орнында b1 көбейтілген q-дың квадраты қосу. 4-ші мүшенің орнында b1 көбейтілген q-дың 3 дәрежесі тең 36. Дәл сол секілді 2-ші қатардағы теңдеуді келесідей жазамыз. b1 көбейтілген q қосылған b1 көбейтілген q-дың квадраты тең 18-ге. Міне, екі белгісізі бар сызықтық емес теңдеулер жүйесіне келді. Ал енді біз бұны әртүрлі тәсілдермен шығара алады екеміз. Бұл жердегі тәсіл бірінші қатарда
ортақ көбейткішті жақша сыртына шығарып алайық ыңғайлы етіп. Сонда бірінші теңдеуде жүйенің B1 көбейтілген Q-дің квадраты жақша сыртына шықты. Жақша ішінде 1 қосылған Q болды, тең 36-ға. Жүйенің екінші теңдеуінде B1 көбейтілген Q ортақ көбейткіш жақша сыртына шығады. Жақшаның ішінде 1 қосылған Q тең 18 қалды. Енді бірінші қатарды екінші қатарға бөлейік. Сонда бірінші қатардағы теңдеуді екінші қатардағы теңдеуге бөлгенде келесі нәтижені аламыз. Яғни құрамындағы бізде B1 мен B1 қысқарды, 1 қосылған Q мен 1 қосылған Q қысқарды, Q квадрат пен Q-дың біреуі қысқарды да Q-дың біреуі қалды, 36-ны 18-ге бөлсек 2 шықты. Міне геометриялық прогрессияның еселігін таптық. Енді бірінші мүшені табуымыз керек, ол үшін жүйенің кез келген қатарындағы еселікке апарып қою арқылы B1-ді есептей аламыз. Біз бұл жерде екінші қатардан алдыменен B1-ді өрнектеп алайық. Сонда келесіні алады екенбіз. Яғни B1 тең 18 бөлінген Q көбейтілген 1 қосылған Q тең орны алып барып қойсақ, 18 бөлінген 2 көбейтілген 1 қосылған 2 тең алымында 18 бөлімінде 1-ге 2-ні қосамыз 3, 3-ті 2-ге көбейтеміз 6. Бөлімінде 6 болды. Енді 18-ді 6-ға бөлсек 3 шықты. Міне біз мына жерде бірінші мүшені есептедік. Енді бізге есептің шарты бойынша 5-ші мүшені есептейді екенбіз. Онда бірінші мүшесінің формуласын тағы пайдаланамыз. Демек B5 тең B1 көбейтілген Q-дың 4 дәрежесі. Ол тең B1-ші мүше ол 3-ке тең. Көбейту Q бізде 2-ге тең. 2-нің 4 дәрежесі тең 3 көбейтілген 2-нің 4 дәрежесі 16-ға тең. 3 пен 16-ны көбейтсек 48-ге тең болады. Есептің жауабы 48. Тапсырма. Өспелі геометриялық прогрессияның бірінші мүшесі түбірасты 3-ке, ал 5-ші мүшесі түбірастында 243-ке тең. Прогрессияның алғашқы 6 мүшесі қосындысының мәнін табыңыз. Демек, шарт бойынша B1 түбірасты 3-ке тең, B5 түбірастында 243-ке тең. Бізге S6-ны табуымыз керек. Демек, алдыменен N-ші мүшесінің формуласын пайдалану арқылы біз Q-ді есептейік. Олай болса келесіні аламыз. Яғни B5 дегеніміз ол B1 мен Q-дың 4 дәрежесінің көбейтіндісі. Теңдіктің оң жағынан бастап жазамыз. Сонда түбірасты 3 көбейтілген Q-дың 4 дәрежесі тең түбірастында 243. Q-дың 4 дәрежесі тең түбірастында 243-ті түбірастында 3-ке бөлеміз. Бұл тең түбірдің қасиеті бойынша 1 түбірге ала аламыз. Сонда түбірастында 243 бөлінген 3, нәтижесінде түбірасты 81 шықты. Бұл Q-дың 4 дәрежесі. Ал Q-дың 4 дәрежесі тең түбірастында 81, бұл дегеніміз түбірасты 3-тің 4 дәрежесі. Дәрежелері бірдей болғандықтан негіздерін теңестіреміз. Сонда Q тең түбірасты 3-ке екен. Яғни еселікті таптық. Ал бізде енді SN-ді табайық. Бұл жердегі түбірасты 3 дегенім біз бірден артық сан. Сондықтан біз SN-нің келесі формуласын пайдаланамыз. Демек S6-ны есептейік. Сонда S6 тең түбірасты 3 көбейтілген жақша ішінде түбірасты 3-тің 6 дәрежесі азайтылған 1 бөлімінде түбірасты 3 азайтылған 1 тең түбірасты 3 көбейту түбірасты 3-тің 6 дәрежесі ол түбірастында 729 азайту 1 бөлімінде түбірасты 3 азайтылған 1 тең түбірастында 729-дан 27 шығады, одан 1-ді аламыз, 26 болады, түбірасты 3-ке көбейтеміз, нәтижесінде 26 түбірасты 3 шықты. Бөлімінде түбірасты 3 азайтылған 1. Енді иррационалдықтан босатайық. Яғни біз алымында бөлімінде түйіндесіне көбейтеміз. Сонда түбірасты 3 қосылған 1 бұл түйіндесі болып тұр. Бөлімінде де түбірасты 3 қосылған 1-ге көбейтеміз. Нәтижесінде біз 26 түбірастында 3 көбейтілген түбірасты 3 қосылған 1 болды. Ал бөлімінде түбірасты 3 азайтылған 1 мен түбірасты 3 қосылған 1 қысқаша көбейту формуласын береді. Бұл жерде 3 азайтылған 1 қалды. Тең
алымында 26 түбірәсті 3 көбейтілген түбірәсті 3 қосылған 1 бөлімінде 2. Енді 2 менен 26 қысқарады, 13 болды. Түбірәсті 3-ті жақшаға көбейтетін болсақ, 3 қосылған түбірәсті 3 қалды. Міне есептің жауабы, бізде 13 көбейтілген 3 қосылған түбірәсті 3 шықты. Тапсырма. БН геометриялық прогрессияда бірінші және бесінші мүшелері қосындысының мәні 51, ал екінші және алтыншы мүшелері қосындысының мәні 102. Қосындысының мәні 3069-ға тең болу үшін прогрессияның қанша мүшесін алу керек? Алдыменен берілу бойынша келесі жүйені құрамыз. Яғни бірінші мүше мен бесінші мүшенің қосындысы 51, екінші мүше мен алтыншы мүшенің қосындысы 102. Осыдан біз бірінші мүше менен еселікті есептейік. Яғни БН-нің формуласын пайдалану арқылы келесі түрде жазамыз. Сонда B1 қосылған, B1 көбейтілген Q-дің 4 дәрежесі тең 51. Екінші теңдеуін B1 көбейтілген Q қосылған B1 көбейтілген Q-дің 5 дәрежесі тең 102-ге. Ары қарай есептеуді жүргізейік. Яғни жүйенің ішіндегі бірінші теңдеуіне ортақ көбейткіш B1 жақша сыртына шығарамыз. Сонда жақша ішінде 1 қосылған Q-дің 4 дәрежесі қалды, тең 51-ге. Екінші теңдеуінен B1 және Q ортақ көбейткіш ретінде жақша сыртына шығады. Жақша ішінде 1 қосылған Q-дің 4 дәрежесі қалды, тең 102-ге. Енді бірінші теңдеуді екінші теңдеуге бөлеміз. Сонда нәтижесінде 1 бөлінген Q тең 1 бөлінген 2. Бұдан еселігіміз 2 шықты. Енді B1-ді кез келген теңдеуіне алып барып қою арқылы табады екеміз. Сонда B1 тең, ол 51 бөлінген 1 қосылған Q-дің 4 дәрежесі. Бұл жерде жүйенің бірінші теңдеуі арқылы есептеу жүргізіліп тұр. Яғни B1 тең, 51 бөлінген 1 қосылған Q деген 2-ге тең, 2-нің 4 дәрежесін қоямыз, тең 51 бөлінген 1 қосылған 2-нің 4 дәрежесі ол 16-ға тең. 1 қосылған 16 тең алымында 51 бөлімінде 17. 51-ді 17-ге бөлсек 3 шықты. Міне еселікпен бірінші мүшені таптық. Енді біз N-ді есептеуіміз қажет. Біз табылу бойынша еселік 2-ге, бірінші мүше 3-ге тең, SN 3069-ға тең. Енді SN-нің формуласын пайдалану арқылы келесі есептеуді аламыз. 3 көбейту, 2-нің N дәрежесі азайтылған 1 бөлінген 2 азайтылған 1 тең 3069. 3 көбейтілген 2-нің N дәрежесі азайтылған 1 тең 3069-ға. 2-нің N дәрежесі азайтылған 1 тең 3069-ды 3-ке бөлдік. Сонда 2-нің N дәрежесі азайтылған 1 тең 1023-ке. 2-нің N дәрежесі тең 1023-ке 1-ді қосамыз, 1024 болды. Енді 2-нің дәрежесіне келтірейік. Сонда 2-нің N дәрежесі тең 1024 деген 2-нің 10 дәрежесін береді екен. Негіздері бірдей болып тұр, дәреже көрсеткіштерін теңестірейік. Сонда N тең 10-ға. Яғни алғашқы 10 мүшесінің қосындысы 3069-ға тең екен. Есептің жауабы N тең 10-ға. Балалар, бүгінгі сабақта геометриялық прогрессияның N-ші мүшесінің формуласын, алғашқы N мүшесінің қосындысының формуласын пайдалану арқылы